Қазақмыс холдингіне қарасты Жезқазған мыс қорыту зауыты өндірісті модернизациялау аясында екі бірдей кен қыздыру пешінің жұмысын жаңғыртты. Демек, өндіріс ошағы енді жыл сайын 100 емес 220 мың тонна мыс өндіретін болады. Кәсіпорын қанша қосымша жұмыс орындарын ашты және зауытта қандай жаңа технологиялар іске қосылды? Келесі материалда. Жезқазған мыс қорыту зауыты шикізат көлемінің жеткіліксіздігінен 2009 жылы бір пешпен жұмыс істеу режиміне көшкен болатын. Енді міне бірнеше жылдық үзілістен кейін жаңа пеш толық қуатта іске қосылды. Оған шикізат қорының ұлғаюы, оның ішінде Қазминерал серіктестігінде жаңа тау-кен байыту нысандарының ашылуы себеп болған. 2009 жылда шикізаттың азаюына байланысты бірінші пешті консервацияға қойдық. 2017 жылы 18 жылы Ақтоғай Бозшакөл фабрикаларының іске қосылуына байланысты корпорация Қазақмыс басшыларының шешіміне байланысты бірінші рудно-термиялық пешті күрделі жұмыстан өткізіп қазіргі моментте іске қостық, жұмысқа қостық. Шілде айынан бастап 18 жылдан 575 адамды жұмысқа қабылдадық. Пешті іске қосуға дайындық барысында қол еңбегінің үлесін азайту мақсатында кен қыздыру пештерінің шпурларын автоматты ашып жабуға арналған бұрғылау машиналары орнатылды. Құрылғы Германияда жасалған. Мен Жезқазған мыс қорыту заводында жұмыс істегеніме қуаныштымын. Осы бірінші пештің қосылуына байланысты біздің жас мамандар жұмыс орнына тартылуда. Біз осы Жезқазған аймағының біздің қаламыздың болашағына өз үлесімізді қосамыз. Ең бірінші кезекте мен елбасына көрегендігі үшін рахмет айтқым келеді. 2012 жылы Қазақмыстың шикізат қорын толықтыру туралы шешім қабылдады. Үкімет пен әкімдік өкілдеріне де алғыс білдіремін. Бұл жұмыста біздің ұжымның еңбегі ерекше екенін атап өту керек. Көптеген қиындықтар болғанын көзбен көрдіңіздер. Біз оғаншыда бәрін артта қалдырдық. Енді бізді жарқын болашақ күтеді. Ең бастысы қауіпсіз еңбек етсең болғаны. Өндірісті жаңғырту аясында жұмыс сапасын арттыру үшін жаңа құрылғылар да алынды. Атап айтқанда темір бетонды электролизді ванналар полимер бетонға ауыстырылды. Еңбек өнімділігін арттыру және анодты мысты құю жұмысын үздіксіз атқару үшін анодты қайта бөлу салқындатқыш ванналары және салмақты мөлшерлеу құрылғылары да орнатылды. Талғат Уәли, Айбол Садуов, Атамекен Бизнес арнасы.